Күнде аңда жүрек ауруларынан, ұйқысынан оянбай қалып жатқан адам саны қаншама екенін білесіздер ме? Бұл жүрек. Адамның ең қымбат қазынасы өмір болса, ол осы өмірдің алтын кілті. Халқымыз жүректен шықпаған жүрекке кірмейді, жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді деп, осындай 300 граммдық жанды ет түйініне аса маңыз берген. Осы арқылы оның қоғамда басқа да елеулі мағынасы бар екендігін түсінсек болады. Әрбір жасушаның өзінің қызметін атқару барысында жүректің маңызы зор. Бұлшық еттің жиырылуы, күнделікті қоршаған ортамен қарым-қатынасқа түсуіміз, таңертеңмен күніміздің сәтті басталуы осы кішкентай ғана ағзаға тәуелді. Сонымен, денеміздің тіршілік өзегі жайлы толықтай ақпарат білгіңіз келе ме? Ондай болса, жүректі өзінің 5 саусағындай білетін кішкентай ғана көмекшіміз Эрикоштың көмегіне жүгінейік. Сәлем, менің атым Эрикош. Мен қызыл қан жасушасымын. Менің жұмысым жүрекке оттегіні тасымалдаушы болу, сондықтан да ол туралы барлық ақпаратты білемін. Мен сіздерге жүректің бар егжей-тегжейлерін айтып беретін боламын. Жалпы, біз білетін күрделі жүрек балықтар, қосмекенділер, бауырмен жорғалаушылар, құстар, сүтқоректілер таксономиялық сыныптарға кіретін барша жануарларда бар. Эволюциялық тұрғыдан қарасақ, қарапайым жүрек құрылысының уақыт өте келе күрделенуін байқауға болады. Суда тіршілік етіп бастаған алғашқы жануарларда, мысалға балықтарды алсақ, жүрек 2 қуыстан тұрады. Бір қарынша және бір жүрекше. Оттекпен қанықпаған қанмен араласушы еді. Бұл үдеріс тінге оттек тасымалдау барысының өнімділігін азайтады. Бірақ жануарлар әлемінің құрлыққа көшу барысында оттек тасымалдау тиімділігі маңызды болды. Осылайша 2 қуыстан 3 қуыстан 4 қуысты құс пен сүтқоректілердің жүрегі жарық көрді. Мінекей, осының бәрі де тірі жанның даму барысындағы жүректің айрықша орнын дәлелдейді. Рахмет, Эрикош. Сенің айтқан ақпаратың өте қызықты болды. Ал енді мен ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде демекші, кеудеміздегі мәңгі мотордың жұмыс жасау жүйесі мен құрылысын білгеніміз абзал деп ойлаймын. Негізінен, жүректің құрылысы оңай болып көрінгенімен, оның жұмыс жасау жүйесі өте күрделі болып келеді. Және де осы күрделі жүйені сіздерге түсіндіретін тағы да Эрикош. Жалпы, жүрек 4 қуыстан тұрады. Оң жақ қарынша мен жүрекшесі және сол жақ қарынша мен жүрекшесі. Жоғарғы бөліктегі жүрекшелер қанды қабылдаса, төменгі бөліктегі қарыншалар қанды айдап шығарады. Жүрекшелер мен қарыншаларды бөліп тұратын қақпақшалар бар. Олар қанды тек бір бағытта өткізіп, оның кері кетуіне жол бермейді. Мысалы, оң жақ жүрекше вена арқылы келген оттегі аз, көмір қышқыл газына бай қанды оң жақ қарыншаға өткізеді. Бұл қан өкпе артериясы арқылы өкпеге айдалады да, альвеолаларда газ алмасу процесінен өтіп, оттегімен байытылады. Ал сол жақ жүрекше өкпеден келген оттегіге қаныққан қанды қабылдап, оны сол жақ қарыншаға өткізеді. Сол жақ қарынша жүректің ең күшті бөлігі. Ол қанды бүкіл денеге таратады. Жүректің бұлшықет қабырғасы 3 қабаттан тұрады. Ішкі эндокард, ортаңғы миокард және сыртқы эпикард. Негізгі жұмысты атқаратын миокард, яғни жүрек бұлшықеті. Ол ырғақты түрде жиырылып, босаңсып отырады. Бұл үдеріс систола және диастола деп аталады. Алдымен жүрекшелер жиырылады да, қанды қарыншаларға өткізеді. Кейін қарыншалар систолаға түсіп, қанды аорта мен өкпе артериясына айдайды. Соңынан жүрек толық босаңсып, жаңа қан толады. Бұл 3 қадам минутына 60-80 рет қайталанып, ағзаны өмір нәрімен сусындатады. Жүректен шығатын қан 2 айналым жолдарына түседі. Қанның өкпеге барып, оттегімен нәрленуі кіші қан айналымында орын алса, оның бүкіл денеге таратылып, әрбір жасушаның тіршілігін қамтамасыз ететін жолы үлкен қан айналымы деп аталады. Жүрек қызметі арнайы жүрек ырғағын реттейтін өткізгіш жүйе арқылы басқарылады. Бұл жүйеге синоатриалды түйін, атриовентрикулярды түйін, гиз шоғы және пуркине талшықтары жатады. Олар жүрек соғысының дәл әрі үйлесімді жүруіне ықпал етеді. Осылайша, жүрек біздің ағзамыздың тоқтамайтын моторы.
Біз ұйықтасақ та, демалсақ та, тіпті ойланбасақ та, біздің өміріміздің әр сәтін қамтамасыз етіп отыратын жүрек. Жүрек тек қана қан айдайтын мотор емес. Ол адамның жан дүниесінің айнасы, сезімнің мекені. Қуансақ, жүрегіміз атқақтап, жүрек лүпілі жылдамдайды. Қорықсақ, жүрегіміз аузына тығылады. Ал қайғырсақ, жүрегіміз езілердей болады. Қазақ жүрек жүрекке жол табады дейді. Өйткені барлық шынайы сезімнің бастауы жүректен шығады. Ең қызығы, эмоциялар жүрек соғысына тікелей байланысты. Махаббат пен мейірім жүректі жұмсартып, лүпілін баяулатса, ашу мен стресс жүректің дүрсілін күшейтеді. Бұл тек халық даналық емес, ғылымда дәлелденген құбылыс. Әр адамның жүрегі ана құрсағында пайда болғаннан кейін 4-ші аптасынан бастап соғады. Ал ересектерде минутына шамамен 60-80 рет соғады. Яғни, біз бір тәулікте жүрек соғысын 100 мың рет сезінеміз. Адам денесіндегі қан тамырларының ұзындығы 120 мың километрге жетеді. Бұл жер шарын 3 рет айналып шығуға жететін қашықтық. Жүрек өмір бойы 2,5 миллиард рет соғады және 176 миллион литрден астам қанды айналдырып, ағзаның 75 триллион жасушасын тіршілік нәрімен қамтамасыз етеді. Қарап отырсақ, жүректің соғысы өмірлік қозғалысты тіршілікті көрсетеді. Сондықтан да ол бүкіл ағзаны тірілтіп отырған қуат көзі. Сондықтан да жүрек саулығы адамның ұзақ ғұмырының кепілі. Денсаулық саласын жақсарту үшін дұрыс тамақтанайық. Майлы, тұзды астан қашайық. Қимылсыз отырмай қозғалысты серік етейік. Жаман әдеттерден, темекі мен ішімдіктен басымызды аулақ ұстайық. Уақытылы дәрігерге қаралып тұрайық. Сенімен толықтай келісемін. Оған қоса, ғылыми деректерге сәйкес, қаншама адамның әр таң сайын жүрек ауруларынан өмірден өтіп кетіп жатқандарының себебі олардың ұйқыдан дұрыс тұрмауларында. Дененің жатқан және тұрған күйлеріндегі қан қысымы әртүрлі болып келетіндіктен ақырын оянған абзал. Яғни, жүрекке ауыртпашылық түсірмес үшін оянған соң дереу тұрмай, кішкене жату керек. Ал содан соң қою қанды сұйылту үшін су ішкен дұрыс. Алайда табиғи моторымыз дұрыс тамақ пен спортты ғана емес, жылы сөзбен мейірімді, жылулық пен жақсы қарым-қатынасты да талап етеді. Қазақ жақсы сөз жарым ырыс дейді. Жүрекке жақсы сөз де, жақсы іс те қуат береді. Әр жүрек соғысы бізге берілген ғажайып мүмкіндік. Ендеше өз жүрегіміздің амандығын ойлайық. Өйткені жүрегі мықты адам өмірде де мықты адам.